Петропавлда жылыту маусымы 42-тің 24-ті іске қосылған болатын. Қазіргі уақытта жылу электр орталығында қалпына келтіру жұмыстары тәулік бойы атқарылып жатыр. Жұмыстар жол картасына сәйкес жүргізілуде. Бүгінгі таңда жұмысқа 10 мердігер ұйым 300-ден астам адам жұмылдырылған. Қазір 3 қазандықта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Бұл туралы брифингте айтылды. Мамандардың айтуынша 11 қазандық жылыту маусымында жұмыс істейтін болады, сондықтан үйлерге жылу үздіксіз берілмек. Сонымен қатар облыс бойынша 32 көмір тұйығы бар, оның ішінде 4-і Петропавл қаласында орналасқан. Тұйықтарда 29 000 тонна көлемінде көмір қоры бар, оның ішінде Петропавл қаласында 1850 тонна қатты отын жатыр. Жалпы солтүстік Қазақстан облысында халық үшін көмірге қажеттілік 419 000 тоннаны құрап отыр. Көмір жылыту маусымы бойы жеткізілетін болады. В области у нас отопительный сезон начат с 24 сентября. Облыста жылыту маусымы 42 айында іске қосылды. Сонымен қатар 2-ші жылыту электр орталығын жөндеу қалпына келтіру жұмыстары жалғасуда. Оған қаражатты акционерлер өздері бөлді. Бүгінгі таңда 3 қазандық агрегатта жұмыс жүргізілуде. Жылыту маусымының басында 5 қазандық іске қосылған, және 3-ші резервте. Қосымша 15-ші қарашаға қарай 2 қазандық, және 1-ші желтоқсанға тағы 1 агрегаттың жөндеу жұмыстары аяқталатын болады.